Олар ұланғайыр даламыздың шеті мен шегін анықтап, шекарамызды шегендеп берді. Олар қазақтың тілін бір жүйеге түсірді. Ұлттық ғылымның негізін қалады. Олар ата дәстүрімізді қайта түлетті. Ассалаумағалейкум, әлеумет. Бүгінгі әңгімеміз алаш арыстары хақында өрбімек. Алаштың алыптары дін мәселесіне терең қараған. Жәңгір ханның өзі діни адам болған. Қазақтың медресе мешіттерін жауға тырысты, жаңадан ашқызбады. Жуырда Алматыда алаш және дін атты ғылыми жиын өтіп еді. Сонда сөз алған ғалым, тарихшылар, алаш қайраткерлері бір-екі ғасырдың шаруасын бірер жылда атқарып тастаған нағыз тарландар деп өз бағаларын беріп жатты. Бұлайша жанталасудың жөні бар еді. Себебі 20-шы ғасыр қазақты сын таразысына тартқан еді. Қазақтың сол өлі-ара сәттен аман шығуы алаш арыстарының арқасы. Тарихымызды таразыласа, алаштың қарын жеп, егеменді ел болуды көксесе, көксеу, соның арын арлап, зарын зарлау, қазақ халқы үшін қай уақытта да ұлы идея, ұлы мұрат болып табылғаны қаласыз ақиқат. Алаш және дін атты ғылыми жиынға келгендер осындай пайым пікір айтты. Конференцияда сөз сөйлеген тарихшылар жер ғылым жайынан бөлек алаш қайраткерлерін қатты толғандырған тағы бір тақырып болды. Ол дін дейді. 1868 жылы Қазан қаласындағы Жоғары руханият академиясы деген бір православиян насихаттайтын, соның жанынан мұсылмандарды қарсы күрес кафедрасы деген ашылды. Осы кафедрадың ішіндегі миссионерлер, мына Василий Вельминский сияқтылар қазақтарды шоқындыруға қатысты өздері бағдарлама түзді. Сол бағдарлама бойынша келіп қазақ даласында православия насихаттала бастады. Православияға егер мойынсұнатын болса, шоқынатын болса, онда көптеген жеңілдіктер жасалды Ресей тарапынан. Алаштың алыптары Ахмет Байтұрсынұлы, не болмаса Әлихан, Мұхамеджан Тынышбай барлығы дін мәселесіне терең қараған. Дін мен мемлекеттің үндестігі жайлығында ол анау Алаш партиясының бағдарламасында да, не болмаса екі үлкен съезде де айтылған. Одан басқа студент кезінің өзінде, мысалы, Мұхамеджан Тынышбай анау Киргизия вопросы освобождение деген мақаласында үлкен автономияда баяндама жасады. Автономия баяндамасында қазақ жерінде келген келімсектердің көптеген мәселе бойынша қазақтың қыздарының тіпті басына арқамен қысып православияны қабылдау керек деген сияқты көптеген проблема көтергенін сол жылдардың өзінде баяндамасында айтты. Ахмет Байтұрсынов айтты. Біздің қазақты діннен шығару уақытынан өтіп кеткен дейді. Яғни ғасырлар бойы қазақтың өзінің имандылық жолында ислам дінін қабылдаса, оның мына жаңа мемлекет бұрында қазақ хандығынан бері келе жатқанның байланысы болғанын айтқан. 1905 жылы алаш қайраткерлері орыс патшасына арнап қарқаралы петициясын жазады. Ол құжатта ұлт зиялылары дін ұстануда еркіндік болуы қажеттігін, миссионерлік үгіт-насихатқа тыйым салыну керектігін ашық айтқан. Айтып қана қоймай, ұлт зиялылары қазақтың ата дінін түлетуге барын салды. Олар түсінді, егер қазақ ислам дінінен айырылса, ұлт ретінде жойылуы да оп-оңай екенін. Біздің мыңдаған жылғы дүниетанымымыз, әдебиетіміз, тіліміз исламмен суарылған. Одан айырылу, бәрінен айырылу, оны түсінбеу, өмір сүру мәнісін түсінбеу. Бірақ әпербақан Қызылкөз империя бұратана жұртпен санассын ба? Қылбырауды тағы да қыса түсті. Озбыр отаршыл мемлекет қазақтың медресе мешіттерін жауға тырысты, жаңадан ашқызбады. Оған балаларды оқытуға, медресе оқуға әрбірден кейін тыйым салуға дейін барды. Орыс түзе мектептерін ашты. Орыс бұрата, орыс қазақ дейміз ғой бүгінгі. Сонда мектептерді ашып, іс жүзінде сол балалардан бастап орыстандыру бағытын ұстады. Әрі ең жаман жері сол ересек ұрпақтың өзін шоқындыруға бағытталған болатын. Мен соның бәрі рухани мына қызметшілердің, дін қызметшілерінің қарсылығын туғызған болатын. Бұл енді Түркістан өлкесінде белгілі Андижандағы үлкен бір көтеріліс болған, соған ғазауат жарылған болатындар әрбірден кейін. Бірақ ғазауат бұл мәселені шешудің жолы емес. Оны үкімет тез басып тастады, ханды соттады, ханды қырғынға ұшыратты. Арқа жерінде Наурызбай таласып халық науан қазіретті атап кеткен, осы кісі үлкен Көкшетауда мұсылман жамағатын қалып бастырды. Олар тіпті Ресейдің отарлық саясатына ғазауаттық үн көтерген болатын. Абай Құнанбаевқа осы қозғалысқа жетекші болу туралы хат жазды. Бірақ бұл қозғалыстар нәтижесіз аяқталды.
Ресейдің сол кездегі жергілікті жандармериясы бұған мүмкіндік берген жоқ. Бұл жағдай көкірегі ояу барша оқығанға көрнекі саяси сабақ берген еді. Ғазауаттың бостандыққа жету жолы бола алмайтынын көрсетті. Жалпы дін тақырыбында менің түсінігімде көп нәрселер бар. Өйткен тек біздегі ғана молдалар, ғана ишандар, қарилар, мысалы атеизм заманында қолданып қойған жоқ. Әсіресе мына Монголияда бір кезде бірнеше жүздеген діншіл өкілді атып жіберген. Болмаса Қытайда мысалы екі дүркін оларда да репрессия толқын жүрген 38 жыл 40 жылы сондағы негізгі әсіресе 40 жылы 108 адамды тірілей көмген. Соның барлығы негізінен діни адамдар болған. Әлихан Бөкейханов бастаған алаш зиялылары үзіліп қалған қазақ мемлекеттігін қайта қалпына келтіру үшін мүлдем жаңа басқа тәсілге көшу керектігін ұғынды. Дәлірек айтсақ, қылыш найзамен жауға шығудың дәуірі өткендігін, ендігі күрестің ғылыми өркениет негізінде өрбейтіндігін, яғни жаңа біліммен қарулану арқылы ел тыныштығын сақтай отырып, тәуелсіздікке қол жеткізетіндеріне көздері жетті. Алаш зиялылары қанша қиын болса дағы оқу ағарту ісіне бар күшін жұмсады. Заманауи һәм шариғи біліммен сусындаған ұлт арыстары халқының көзін ашу үшін ірі елді мекендерден және өңір-өңірден мектеп медреселер ашты. Айқап, Қазақ, Қазақстан, Серке, Орал сынды мерзімді басылымдарды шығарды. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Халел Ғаббасов, Міржақып Дулатов, Ғұмар Қараш сынды ұлт зиялылары мектеп медреселерде ұстаздық қызмет атқарды. Әрі олар мерзімді баспасөзде танымдық мақалалар жазған тұғыры биік ағартушылар еді. Қазақ ел үшін салт-сана, тіл мен дәстүрді насихаттауда алаш арыстарының ықпалы зор болды. Қиын заманда мұндай азаматтар қажет те еді. Алаш арыстарының көптеген еңбектері ғылыми бағытта болды. Діни бағытта болсын, ғылыми бағытта болсын, қазақ азаматтарының сауатты болуы аса қажет еді. Алаштың көсемі Әлихан Бөкейхан мынандай үлкен пайым айтқан болатын. Дін мемлекетке қараса, мемлекеттің нанын жесе, онда ол сол мемлекеттің биліктің сөзін сөйлейді деді. Дін мемлекеттен бөлек болу керек деді. Тура бүгінгі күннің қағидасы емес пе? Тура бүгінгі күннің қағидасы. 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамы бұл бұрын большевиктер айтқандай сауатсыз, қараңғы адам болған жоқ. Тіптен қарапайым адамның өзі Бекмұхамбетұлы деген азамат қазақ газетіне былай деп жазыпты 13 жылы. Қазір бісмілла деп қолға алатын бірінші шаруа дейді. Оқу дейді. Екінші шаруа дейді. Қазақтың ынтымағы дейді. Үшінші шаруа дейді. Халықтың қамын ойлау дейді. Жалпы алғанда алаш арыстары исламға біріншіден жойылып кету қаупінен қорғаушы ретінде, екіншіден мәдени, рухани ағарудың негізі деп қарады. Оян қазақ пен 40 мысал кейінгі Маса мен Азамат кітаптарында да осы ойды айтады. Барлық шығармасында дінді сақтауды ұлтты сақтаумен тең қарайды. Алаштың бірнеше ондаған съездері өтті. Ең бірінші алаштың барлық облыста, қазақтың 7 облысында 10 күнге, әрқайсысы 10 күнге созылған съездер өтті. Қазақ съездері, Орал облысының қазақ съезі, Жетісу облысының қазақ съезі, Семей облысының қазақ съезі, әрқайсысы 10 күнге созылған. Осы болмаса жаңағы қазақтың екі жалпы қазақ съезі, біреуі жаңағы маусымда болған, біреуі желтоқсанда болған, 17 жылғы екі съезде де барлық, мен мақаламда да жаздым, барлығы ең бірінші Құранмен ашылған, Құранмен жабылған, сосын ең алдыңғы орында дін өкілдері отырған. Бірінші дүниежүзілік соғыс шырқау шегіне жетіп, 1917 жылы Ақпан төңкерісінде патша үкіметі құлаған шақта алаш қайраткерлері тәуелсіз ел болуға қарекет жасады. Алаш партиясын құрып, конституциясы іспеттес 10 тараудан тұратын бағдарлама түзді. Сол құжаттың 4-ші тарауы біз сөз етіп отырған дінге арналып еді. Дінісі деп аталатын бөлімде мүфтілік қазақта өз алдына болу керек деген мәселе көтеріледі. Бұрын қазақ халқы дінісінде отаршылдық саясатқа қызмет еткен Орынбор мүфтілігіне бағынатын. Алаш қайраткерлері енді саяси тәуелсіздікпен қатар дін мәселесінде де тәуелсіз болуды күн тәртібіне қойды. Біздің Қазақстандағы діни басқарманың құрылымын, оның тарихын зерттеген кезде біз мына Бөкейхановтың еңбектеріне міндетті түрде сүйенуіміз керек. Мен Қазақстан тарихының көп томдығын қарап шықтым. Осында біздің мына Қазақстандағы діни басқарманың құрылымы, мүфтилік туралы, мүфтият туралы ешқандай деректер табылмайды. Осы деректерді
тек Бөкейхановтың еңбектерінен де таптым. Ташкент жағынан келген басқа да мұсылмандардың, муфтияттарының, молдалардың, имамдардың рөлі басқалау. Қазақ баласындағы имамдардың сәл көшпелі өмірмен байланысты, сонымен қастары мына жүйесіне байланысты, қандай жүйе қолдану керек. Солар туралы өзінің ойларын сол кездегі баспасөз беттерінде, Қазақ газетіне, басқа да басылымдарда Бөкейханов жазып отырған. Алаш арыстары дін деген өте нәзік дүние екенін білетін. Алып империялар бұратана жұртты уысынан шығармас үшін діни алауыздықты қолмен өршітіп отыратынын талай оқыған, көрген тін. Сол себепті ешкімге бағынбайтын, қазақтың өз алдына қазияты, мүфтияты болғанын қалады. Сөйтіп қазіргі мұсылмандар басқармасының түп негізі мүфтилікті құрды. Бас қази болып Ғұмар Қараш тағайындалды. Қазақтың молдалары бір жағынан дінді үйретсе, екінші жағынан балаларға хаттануды үйретті. Бұл жағынан орыстың мұғалімі секілді, ағартушылықпен айналысты. Ғұмар Қараш туралы әңгіме қозғаған екеміз. Ол туралы кішігірім дерек. Ол көрнекті діндар ақын. Халықты өнер мен ғылым үйренуге үндеген ағартушы ғалым. Өз замандастары оны алаш зиялыларының имамы деп атады. Алаш зиялыларының сол кездегі жалпы екі түрлі көзқарасы болған. Бірі Айқап журналының төңірегіне жиналған зиялылар, екінші Қазақ газетінің төңірегіне топтасқан зиялылар. Айқап журналының төңірегіне жиналған зиялылардың көзқарасы қазақтар шариғат құндылықтарын басымдыққа алу керек. Ол жақта өз алдына ел болатын болса, шариғат жүйесімен ол мемлекет түзу керек деген көзқарасы болған. Сералы Лапин, Мұхамеджан Сералин сияқты азаматтардың осындай көзқарастары болды. Екінші Қазақ газетінің маңына топтасқан Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Болат бастаған зиялылар, бұлардың көзқарасы қазақтың әдет құрып насихаттай отырып, олар мемлекет құрылатын болса, батыстық үлгідегі республикалық жүйені таңдады. Ахаң Әлихандар ғана емес. Бұл тәсілді Түркия, Иран сынды мұсылман елдері де қош көріп еді. Дінмен қоса ғылымды көтермелеу, дәстүрді сақтай отырып, заманның жаңалықтарын қабылдауды сол жылдары жәдишілдік деп атады. Байтұрсынұлы қара су мен ағын су деген мысалында қазақтың өмірі ағын су секілді болу керек дейді. Яғни, бір жерде борсып қалмай, өмір көшінелесіп, дін мен ділді қатар тазалып жүру мәселесі туралы айтып кетіпті жарықтық. Енді Бөкейхановтың шығармалары біздің қолымызға енді ғана тиіп жатыр ғой. Қазақстандағы осы діни ұйымның пайда болу тарихына ол кісі шолу жасайды. Бірінші, бұл ұйымның пайда болуы Қазақстанның отаршылдыққа Ресейге бағынған кезінен басталады екен. Патшалық Ресей осы Уфадағы муфтиятқа бағындырғанда шариғи үкім бойынша шешім қабылданып отырған. Міне содан кейін біздің жаңағы орыстардың патшалық Ресейдің үкіметіне қазақтар өтініш жазады. Бізге енді осындай муфтияттың керек емес деген. Міне сол кезде Қазақстандағы жаңағы Уфа қаласына бағындырылған Қазақстанның муфтияты тек қана Бөкей ордасында ғана сақталып қалады. Жәңгір ханның өзі діни адам болған, әйгілі муфтидің, Уфадағы муфтидің қызына үйленген, діни тәрбие болған. Біз алаш қайраткерлерін кереметтен танушылар демейміз. Олардың өзіндік миссиясы болды. Сөйте тұра адамзаттың дұрыс һәм орнықты даму заңдылығын білгендіктен, көтерген мәселесінің ретіне қарай иман мен дәстүрге адалдықты әркез еске салып отырды. Қанша зайырлы болса да, дінсіз мемлекеттің бір бүйірі төмен түсіп тұратынын жиі ескертті. Бізде тұнығынан су ішу деген ұғым бар. Қазақтың дінге қатысты тұнығы Абай, Шәкәрім, Мәшһүр Жүсіп, Ғылмани Сәдуақас, Ағжан Машани, тағы басқа сарабынан, талғамынан, парасатынан өткен құндылықтар. Біздіңше елдік рухани менталитетті осындай құндылықтар құрайды. Шәкәрім Қажының діннің тазалығын ой табар деген ұстанымы осыған саятын секілді. Келесі иман айнасында кездескенше аман сау болыңыздар.